Президент сайлауына байланысты Шымкент қалалық Нұротан партиясы бастауыш ұйымдары өз мүшелерімен жиын өткізуді бастады. Бүгін Ақтас бастауыш партия ұйымының басқосуында олар ауыл ел бесігі, бақытты отбасы, халыққа көмек және құтты мекен секілді партиялық бағдарламалардың орындалуы жайын талқылады. Бұл тұрғыда іске асырылып жатқан жұмыстардың барысына қанықты. Сондай-ақ мәжілісте партияның аудандық конференциясына делегаттар сайланды. Жалпы бүгінгі таңда Шымкент қаласы аумағында 43 бастауыш партия ұйымы жұмыс істейді, оларға 23 мыңға жуық адам мүше. Елімізге тұрақтылық қажет, саяси экономикалық дамуына үлкен бұл сайлау әсерін береді. Сондықтан да бүгін біз Ақтас бастауыш партия ұйымы осы бойынша конференция өткізіп жатырмыз. Оның негізгі мақсаты алда өтетін съезге кандидаттар ұсыну. Бүгін соған 10 адам ұсынылды. Жалпы бұл президент сайлауы кезек күттірмейтін мәселе деп ойлаймын. Бұған біз өз тарапымыздан толығымен атсалысамыз. Нұротан партиясының кезектен тыс 19-шы съезіне орай Ақтау қаласында да Мұнай Телеком бастауыш партия ұйымының жиналысы өтті. Қатысушылар президенттің кезектен тыс сайлау өткізу жайлы шешімді қолдайтындарын жеткізді. Отырыс барысында партияның қалалық кезектен тыс 30-шы конференциясына 4 делегат сайланды. Айта кету керек, Нұротан партиясы Ақтау қалалық филиалында 44 бастауыш партия ұйымы бар. Президенттің сайлауы біздің сыртқы және ішкі саясатымыздың тұрақтылығын көрсететінін атап өтті. Біздің халқымыз бір тұтас және дұрыс жолмен келе жатыр.